Сәлем. Білем, мен алдыңғы видеода айттым, егерде 600 лайк жиналсам, келесі видеоны түсірем деп. Ал сіздер 600 лайкты бір-екі күн ішінде жинадыңыз. Одан кейін мен көп видео түсірдім, бірақ ешқайсысы маған ұнаған жоқ. Сосын мен идея іздедім, бір күн іздедім, бір апта іздедім, бір ай іздедім. Сосын таптым, не? Кіртіғанды іздедім. Және де мен қазір видео түсіріп жатырмын. Ол мені жынывать ететін заттар. Неге мен оны күліп айтып тұрмын? Қызық. Сонымен бұл видеомызды бастайық. Және де мені жынывать ететін ең алғашқы зат, ол мен 20 секунд бұрын жасаған затымды ұмытып қалам. A few moments later. Келесі мені жыныма тиетін зат, ол менің каналым туралы мектепте айтқанды. Мысалға, менің класстастарым басқа класстың балаларына айтады. Сол кезде мен қатты ұялып қалам. Бірақ не екенін білмеймін. Онымен мақтану керек, дейді маған адамдар. Білесіз ба, Айжанда каналы бар ғой, атты Месайжан кезет жазып берейін ба қағазға, үйіңе барғасын болып қарайын ма видеолар. Мә, шын ба? Сене күнде сайын автограф сұрайтын шығарды, сосын сене күнде сайын фотоға түсіп, артыңнан қуып жүретін шығарды. Мен Месайжан кезетті таныйын деп, күштіға. Келесі жағдай әр адамның басынан өткен шығар. Мысалға, сіз бір жерде тұрсыз, мысалға аялдамада дейік. Сіз телефон қарап тұрсыз, немесе басқа бірдеңе істеп тұрсыз. Және де сіздің қасыңыздан өтіп жатқан адамдар барлығы сізге үңіліп, тесіліп қарап тұр. Олар бір шетте сіздің басыңызға қарайды, киіміңізге қарап, не істеп тұрғаныңызға қарап тұрады. Саған бұл видео ұнады деп ойлаймын. Наса лайк басып, мен каналыма, инстаграмға тіркелуді ұмытпа. Сіздермен бірге болған мен Айжан. Сау болыңыздар. Айта кетейін, айтпайықшы, мен қатты ысылап жатырмын. Жайып деп өте бардак болып жатыр, шашылып. Сіздерге көрсетуге болатын еді, негізі, бірақ мен көрсеткім келмейді, себебі мені сондай жалқау немесе сондай қайрады екен. Енді шаша беретін адамды біліп қалмаңыз. Бұл видео үшін мен үлкен шашылған бардак жасадым. Бұл бардакты жинау қиын болады енді. Ай-ай. Бірақ видео күшті супер болып шықты деп ойласаң лайк бас. Каналға тіркел. Сосын достарына жіберіп